Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бүгін бізде қызыл май. Сіздерге бір кеңес айтқым келіп отыр. Осы қызыл май егер құлақтан бұлақ ағатын болса, кәдімгі майдан гөрі қызыл май жақсы екен. Мақтаны алып, құлаққа сиятындай кішкентай бөлікке алып, шамамен осы жоба осындай басын майға тамызып, майлап құлаққа қоятын болсаңыздар, бұлақтың аққанын да қояды. Егер ауырсыну болатын болса, құлақ қақса, оны да тыяды. Сіздерге пайдалы болып жатса, достарыңызбен бөлісіңіздер, өте пайдалы екен. Ондай зияны несі жоқ, кәдімгі шөптерден жасалған бұл деген.